үкімет жанындағы комиссиялар саны 2 есеге қысқартылды, яғни 70-тен 25-ке, бірақ азайған бұл мемлекет башысының бюрократиядан арылу жөндегі жарлығын орындау бойынша атқарылып отырған шара. Сонымен қатар құжаттарды қарау мерзімін 2 есе қысқартатын және норма шығару процесін қайта құратын үкіметтің жаңа регламент әзірленіп жатыр. Регламенттің жаңа редакциясы жақын арада бекітілмек. Сонымен қатар үкімет басшылығының қолданыстағы тапсырмалары тексерілуде. Маңыздылығын жойған және қайталанатын тапсырмалардың барлығы алынып тасталады. Сонда е-өтініш ақпараттық жүйесінің базасында мемлекеттік органдар жұмысының тиімділігін арттыру және бюрократиядан арылу жөніндегі ұсыныстарды жинайтын онлайн ресурс құрылады.